Пияз сорпасының кереметі. Жас кезде көбіміз денсаулық туралы ойлана бермейміз. Кейін басымызға түскен соң түрлі ем тәсілдерін жинақтап жүретініміз рас. Менің де керек болар деп төртіп алып жүрген кейіс кітабым бар. Соның ішінде өзім пияз сорпасы деп атайтын мына бір ем көңіліме қонымды болып тұр. 2 кило пиязды қабығынан аршып, ұсақ етіп турайды. Оны 2 кило шекермен араластыру керек. Сосын ыңғайлы ыдыс, мейлінше эмаль кастрюльге салып, баяу отқа қояды. Асы күйіп кетпеу үшін жиі қозғап тұрған дұрыс. Шекер толық еріп, пиязбен араласқанда 2-2,5 литр сорпа шығады. Оны шағын ыдыстарға бөліп құйып алған жақсы. Салқын қараңғы жерде сақтаңыз. Тоңазытқышқа салуға да болады. Бұл 3 апта 21 күндік бір емдік курсқа жететін мөлшер. Пияз сорпасын күніне 3 рет бір ас қасықтан ішеді де, артынша жарты стакан жылы су ішіп жіберген жөн дейді. Бұл күндері мейлінше сұйық ас, суды жиірек ішіп жүрген дұрыс. Бүйрегінде несеп жолында құм, тұз бар адамдар 2-5 күн аралығында зәрмен бірге тұздың еріп, майда құм мен ұсақ тастардың түсе бастағанын байқайды. Бала күнімізде ағаш басына шығып алып, көгөрік пен алманы тұзға батырып жеуші едік қой. Сіріңкенің қорабына тұз салып алып, тіліміз ойылғанша, қарнымыз тойғанша, естеріңізде ме? Жылына 2-3 рет ем алып жүрсемде, бүйректің сыздап мазан алатыны бар. Тұз жиналған. Осы тұз ғой біртіндеп бірігіп, қатайып тасқа айналатын. Жағдайды оған жеткізгім келмейді. Ауру жаныма батқан кезде ем іздедім. Қай амалдың да оңай, жеңіл болғаны жақсы ғой. Пияз сорпасы соған сай келе қалды. Нәтижесі көңілімнен шықты. Ірі тас болса, орнынан қозғап, қатер төндіреді дейтінде емес екен. Тұз бен құмды шығарады. Ал сіз пияз сорпасы жайлы білдіңіз бе? Төменде жаза кетіңіздер. Денсаулығыңыз мықты болсын.